5-ші тамызға арналған жұлдыз жорамал. Тоқта, барлық сұрақтарға бірден жауап беру мүмкін емес. Бұл дегеніміз бірнеше мәселені мойныңызға жүгетіп артып алып, артық жауапкершілікті арқаламауды меңзейді. Қазіргі таңда сізге тынығып, ойыңызды жинақтап, барлық жағдайды ой елегінен өткізу керек. Серуендеңіз, жаныңызда сізді тыңдайтын, кеңес бере алатын адамның болғаны тіпті жақсы болады. Торпақ, сіз үшін бақыт деген не? Торпақтар үшін жақындары, достары, сонымен қатар өз үйі екені сөзсіз. Бүгінгі күні сізді бақытты ететін нәрселерді ойлап көріңіз. Қолда барда алтынның қадыры жоқ демекші, сізді бақытты ететін дүниелердің қадырын білуге шақырамыз. Егіздер, сізге, сіздің өміріңізге әсер ете алмайтын нәрселерді ойлаудың еш қажеті жоқ. Өтетін нәрсе өтті. Өткен нәрсе үшін уайымдап, мұңаймаңыз. Оның орнына алдағы күндеріңізді ойлап, қалай әрекет ететініңізді жоспарлағаныңыз жөн. Шаян, өмір тосын сыйларға толы. Сол тосын сыйлар жағымды болсын, жағымсыз болсын, барлығы дерлік біздің өмірімізде есте қаларлықта етіп, естеліктер қалдырады. Бүгінгі күні сіз үшін қандай оқиға маңызды болмақ, сол жайында ойланып көріңіз. Бұл кейбір сұрақтарға жауап табуға көмектеседі. Арыстан, басқалары әдейі еске салып жатса да, өткен өміріңіз туралы көп ойлаудың қажеті жоқ. Өзіңізге жағымсыз көңіл күй сыйлайтын өткен жағдайларды ұмытып, еске алмауға тырысқаныңыз жөн. Өткен өміріміз бізді артқа тартады, ал болашағымыз алда екенін ұмытпаңыз. Бикеш, берген уәделеріңіз ұрысқа себеп болуы мүмкін екенін ұмытпаңыз. Тіпті оп-оңай жеңіл уәде беріп, оны орындамаған болсаңыз, бүгінгі күні бұның барлығы қайта шығып, күніңіздің шырқын бұзуы мүмкін. Таразы, таразыларға да уәде бермеуге кеңес береміз. Мейлі ол жеңіл уәде болсын, жағдайлардың сәтсіздігінің салдарынан уәде берген адамдарды ұятқа қалдыруыңыз мүмкін. Оның орнына жай уәде берместен көмектескеніңіз дұрысырақ болмақ. Саршаян, бүгінгі күні өзгелердің көмегіне жүгінуге кеңес бермейміз. Сіз үміт артқан адамдардың барлығы бірдей сізге көмектесе алмауы мүмкін. Ал берген уәделері жай сөз жүзінде қалып жатады. Не болса да тек өзіңізге, өз күшіңізге ғана сеніңіз. Мерген, бүгінгі күні кәсіби міндеттеріңізге бар назарыңызды бұруыңыз керек. Сіздің қатысуыңызды талап ететін шаруалар жинал қалған секілді. Соларды аяқтап, нәтиже шығаруға тырысыңыз. Бұл сізге аса ұнамаса да бар күшіңізді салып, табандылық танытып, атқарып шығуыңызға тура келмек. Тәуешкі, қазіргі таңда уақыт сізге қарсы ойнап жатқандай. Сіздің қатысуыңызды талап ететін шаруаларыңыз шаш етектен болып тұр. Алайда олардың барлығын атқарып үлгіруге уақытыңыз тапшы болып жатады. Жақсылап ойлансаңыз, сіз барлығының шешімін таба аласыз. Соқойғыш, өз күшіңізді артық бағаламаңыз. Алдымен өз күшіңізді дұрыстап бағалап, содан кейін ғана барып әрекет жасаудың жоспарын құрыңыз. Олай болмаған жағдайда, сіз жағымсыз жағдайларға ұрынып, айналаңыздағыларға әлсіз болып көрінуіңіз мүмкін. Балықтар, бүгінгі күні аяқ астынан сіздің мәселелеріңізді шешуге көмектесетін ақпараттарды естіп қалуыңыз мүмкін. Алайда басында сіз бұл ақпараттарға аса назар аудармайсыз. Кейіннен бұл ақпараттан үлкен пайда көретін боласыз. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.